Сәлем достар, бүгінгі видеода біз сіздерге тікелей эфирде болған ең қызықты сәттерді ұсынамыз. Өйткені бұл жерде көруге болмайтын нәрселер де бар. Дайынсыз ба? Ал ендеше кеттік. Бразилиядағы мисс Амазонка сұлулық байқауы күтпеген жанжалмен аяқталды. Екінші орын алған қатысушы риза болмай, бірінші орын алған қатысушының шашынан тартады. Шамасы ол бұл байқауға риза болмаған секілді. Не болса да керемет қойылым болды. Біз мұнда сұхбаттасқан оңтүстік африкалық қайраткерлермен тікелей эфирді көреміз. Бір кезде сұхбат берушінің орындығы сынып қалады. Оған қарамастан әрі қарай сұхбаттарын жалғастырады. Не болса да ыңғайсыз жағдайда қалды. Жалпы кейде тікелей эфирлерде осындай жағдайларда болады. Олардың біреуі байқаусызда болса, ал кейбіреулері рейтинг үшін әдейі істеледі. Мысалы, осы тікелей эфирде әдейі рейтинг көтеру үшін істелген. Не болса да ұмытылмас эфир болды. Ас үйде өткен онлайн тікелей эфир. Бұл жерде тамақты қалай дайындау керектігін үйретеді. Бір кезде пешке лақтырылған сүлгі өртене бастайды. Оны басында аспазшы байқамайды, тек сәлден кейін барып қана байқайды. Егер ол камерасы жалғыз тамақ пісіретін болса, онда үй өртеніп кетуі мүмкін еді. Бұл журналист екінші дүниежүзілік соғыстың ұшақтарын айтады. Ол осы репортаж үшін өте жақсы позицияға ие болды. Ұшақ адамды басып кетуге сәл қалды және ұмытылмастай эфир болды. Жаңа өнімнің алғашқы иелерінің бірі болу өте керемет. Apple компаниясының жаңа телефондарын алу үшін адамдар күндер бойы кезекте тұрады. Осыған байланысты олар репортаж алып, қорапты ашуды ұсынды. Мына жігіт өзінің жаңа телефонын құлатып алады. Я достар, осымен видео аяқталды. Сіздерге бүгін қай эфир ұнады? Комментке жазып кетейік. Бүгінге осы. Сау болыңыздар.